Ақымаққа ақыл айтсаң, дұшпанына теңейді. Еш қашан қайта оралмайтын үш нәрсе: атылған оқ, айтылған сөз, жіберіп алған мүмкіндік. Аяғынан айырылған адамды көргенге дейін аяқ киімімнің жоқтығына қапаланатын едім. Ымды түсінбегенге не түсіндірсең де бәрі зая. Сабыр бұл тамыры ащы, бірақ жемісі тәтті күрес. Жүрек тыныштығы бір қап алтыннан да қымбат нығмет. Алланы ғана мақтап, өзіңізді ғана сынаңыз. Бірдеңе істегісі келген адам амалын табады, ал ештеңе істегісі келмейтін адам сылтау табады. Қатыгездік қорқақтың қаруы. Әйеліңізбен ақылдасыңыз, бірақ оның айтқанын керісінше істеңіз. Үйлену бір айлық қуанышпен мәңгілік реніш әкеледі. Бұқа мүйізінен, адам тілінен байланады. Тек еркін адам ғана берген уәдесін орындай алады. Абай бол, әйелді жылатпа, өйткені Алла оның көз жасын санайды. Егер итке ісің түссе, оған ағатай деп мәміле қыла берме. Әр сұлулықтың бір нұқсаны болады. Қорықсаң, сөйлеме, сөйлесең, қорықпа. Жаралы бүркіттен сұрапты: сені неге сонша мұң басқан? Сонда бүркіт: мен атқан жебенің артында бауырымның қауырсыны бар еді, депті. Өзіне қажеті жоқ нәрсені сатып алуды доғармаған кісі өзіне қажет нәрсесін сатуына тура келеді. Наданның ашуы сөзінде, ақылдының ашуы ісінде белгілі болады. Екі нәрсенің қадірін оны жоғалтқанда ғана білерсің: жастық шақ пен денсаулық. Нығметтердің ең жақсысы ақыл, бақытсыздықтың ең жаманы ақмақтық. Бөрлерге жем болғың келмесе, өзің бөрі бол. Егер қалағаныңыз болмаса, болған нәрсеге шүкіршілік етіңіз. Әйелді ұзақтан, бақшаны жақыннан таңдаңыз. Саған бұйырған нәрсе сені сөзсіз табады. Кешегі күнді ұмыт, ертеңгі күнді уайымдама, бүгінгі күннің қадіріне жет. Шектен тыс жұмсақ болма, жаншып тастайды. Шектен тыс қатты болма, сындырып тастайды. Қабырға артындағы 1000 дұшпаннан жаныңда жүрген бір дұшпан қауіпті. Есек өзіне мүйіз сұраймын деп құлақсыз қалыпты. Әйелдер де түйелер секілді. 100 дегеннің арасынан мінуге жарамды біреуін ғана табасын. Шектен тыс әзіл адамды абыройдан айырады. Өзің жасаған жақсылықты емес, өзгенің жасаған жақсылығын айт.